Ерінбей еңбек етсең, Шалғай ауылда да тұрақты табыс табуға болады. Жетісу облысы Панфилов ауданында тұратын Нұрлан Күрішбаевтың қолынан шыққан дүниелер ауылдықтардың кәдесіне жарап отыр. Темірден құрастырдым, мынау трактордың анандай жылу айдайтын моторы мынау. Соны қойдым, 12 вольтта істейді, оған ана аккумулятор зарядтайтын выпрямительді әкеліп жалғадым. Нұрлан Күрішбаев көрікпен қатар қолындағы қысқашы мен балғасын өзге де заттарын өзі жасап алған. Темірден түйін түйген ұста қазір шаруалардың тапсырысын орындап жатыр. Себебі ауылдағы ағайыннан жайлауға көшкен шопандардан тағаға сұраныс көп. Мынау тағаның тиек таға деп аталады. Екі тиек. Бұл қыста жүргенде, мына жазды күні жайлауға барған кезде аттың аяқ таймас үшін осындай тағалаймыз да. Ал мынау жайпақтарға, мынаны жазық жерде арналған. Бір айға жеткізбейді біздің жердің қаттылығы, аттың аяғындағы тағанышы. Бір айға жеткізбейді. Басқасын тағалайды, жоны болады да. Бір аттық тағаны 2,5 мың теңгеден береміз, төрт аяғына. Көнеден келе жатқан киелі өнерді кәсіп ету оңай емес дейді Нұрлан. Көріктің жанында сағаттап тұрып, адал еңбекпен маңдай тер төгуіне тура келетінін айтады. Ауыр жұмыстан шаршағанда ол малдың терісінен жасалған қайысты кәдеге жаратады. Ноқта, қамшы өріп, ағаштан ер шабады. Қажетіне қарай әкесімен бірлесіп, ескі пешті бүтіндеп жаңасын дәнекерлейді. Сварк жұмыс болса, оның қолы босамаса, мен сварксын мен істеп беремін мысалы үшін. Пештің мысалы жартысын астың жаңа қиын жау жерлерін Нұрлан өзі бар кетсе, қалған жерлерін мен жасап қоямын, сондай ғой. Семейімізді істей береміз енді. Тек қана таға емес, пеш емес, тағы да анандай еді. Елдің қақпалары болады, сондай заказ келеді. Ұсталықты табыс көзіне айналдырған отбасы енді кәсібін кеңейтуді жоспарлап отыр. Әсіресе ұлттық нақышта түрлі оюмен өрнектелген қақпа жасауды өндірістік жолға қоймақ. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Жетісу облысынан.